Ислам әлемін кемсітіп, мұсылмандарды қорлау әрекеттері бүгінде халықаралық қауымдастықты алаңдатып отыр. Тіпті сөз бостандығы деген сылтаумен діндер арасына от жағып, халықтарды бір-бірімен қақтығыстыруға бағытталған жайттар жиіледі. Әсіресе кәрі құрлық елдерінде Мұхаммед пайғамбарды келемеждейтін карикатураларда жариялануы мен Құран кәрімді өртеу соның айқын көрінісі. Жыл басында Расмус Палудан есімді белсенді Стокгольм қаласында Құранды өртеп өзінің сорақы әрекетімен бүкіл әлемге бүліп салған еді. Сол кезде мұқым мұсылманды шындырған акция түні күні тағы да қайталанды. Копенгагенде дат патриоттары атты ультра ұлтшыл топ өкілдері Ирак елшілігі алдында қасиетті кітапты отқа жақты. Ол аздай Ирак туын аяққа таптаған. Бұл оқиға Бағдат тұрғындарының шамына тиіп адамдар наразылыққа шықты. Қасиетті кітаптарды қорлау бойынша кей елдерде өткен демонстрациялар тәртіпсіздіктерге ұласты. Ашуға болыққан жұрт Құранды өртеу әрекетін қатаң айыптады. Тіпті Швеция елімен дипломатиялық байланысты үзу туралы талап та қойды. Ислам әлемінің елдері Швецияның елшілерін елден шығару керек. Осылайша мұсылман мемлекеттері қасиетті кітапты қорғауға келгенде бірге екендерін көрсетулері қажет. Өз кезегінде бұл мәселеде Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясы да шет қалмай қасиетті кітаптарды қорлау жөніндегі кез келген актілерді айыптайтын және мұндай әрекеттерді халықаралық құқық нормаларын бұзу деп танитын қаулы қабылдады. Марокко елі бастамашы болған бұл құжатты аталған ұйым бір ауыздан қабылдады. Қаулыда қасиетті кітаптарға ғибадат ету орындарына қарсы бағытталған кез келген әрекеттер, сондай ақ діни орындарға жасалған барлық шабуыл қатаң түрде айыпталатыны жазылған. Ғани Мұқашұлы, хабар 24.